Қазақстанда педофилдер өмір бойы бас бостандығынан айырылады. Бұдан былай балалардың дәрменсіз күйін пайдаланып, жыныстық қатынас жасаған қылмыстарға қатысты екі жақтың татуласуына қатаң тыйым салынады. Бүгін мәжіліс депутаттары осы түйткілді талқыға салды. Халық қалаулылары сондай-ақ аса ауыр санатқа жататын жыныстық сипаттағы қылмыстар үшін тек қана 20 жыл бас бостандығынан айыру немесе өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасын ұсынып отыр. Бұдан бөлек педофилия бойынша айғақтарды бұрмалаған үшін, одан бөлек бұрмалап және жасырып қоймай, біліп тұрып хабарламаған үшін де жауапкершілік те көзделген. Барлық мамандандырылған мекемелердің жетекшілері, ата-аналар мен қамқоршылар да зорлау фактісін жасырған үшін енді қылмыстық жауапкершілікке тартылмақ.